Қопа көлінің жағалауында адам өміріне қауіпті зиянкестер бар. Ақмола облысының қызметтерінің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаменті мамандарының жүргізген тексерісі осындай нәтиже берді. Гельминт жұмыртқалары жағалаудағы құмнан табылған. Тақырыпты әріптесім Ермек Елберген жалғайды. Департамент мамандары Қопа көлі жағалауының 18 учаскесіне сараптама жасаған. Адам өміріне қауіпті деген гельминт паразиттері осы маңда анықталды. Бұл жер қоғамдық жағажай. Сондықтан қала тұрғындары бұл жерге жиі келіп демалады, шомылады. Алайда қазір бұл жерде ешқандай ескерту белгілері жоқ. Сондықтан бұлар міне суға шомылып жатқандар да бар. Гельминт бұл паразит құрттар адам өміріне қауіпті, ішкі ағзаға зақым келтіреді. Зиянкестің пайда болуын тұрғындар Қопа көлінің жалпы экологиялық ахуалмен байланыстырады. Себебі Көкшетаудың қоқысы жер үйлерден шығатын қалдықтар жауын суымен көлге келіп құяды. Қазір лас кір деп айтып болады жағажайларда. Адамдар суға түсіп жатыр, бірақ та басқа шет жағаларында мусор қоқыстар көп, соны тазалау керек. Жуырда сөз жүріп жатыр осы Қопа көліміздің құрттар шығып жатыр деп. Солардың барлығын тазаласа, жағажайларына барлығына қараса, осы көлімізді тазалап ұстау керек. Ол өзі осы қаламыздың көркі деп айтуға болады, осы көлімізді біздің. Мамандар қауіпті зиянкестердің пайда болуына бірнеше жағдай себеп болуы мүмкін дейді. Жағалаудағы жер үйлер орталық кәріз жүйесіне қосылмаған, яғни қалдықтар Қопаға барып құйылады. Иесіз, қараусыз жүрген жануарлардан да болуы ықтимал. Бұл гельминттер табиғатта бар нәрсе. Олар природный цикл дейді ғой. Сол цикл бойынша ол топырақта, ол жануарда болады. Ол топыраққа, жануардан топыраққа түседі. Солай адамдарға жұғады. Қалай, табиғатқа жат нәрсе емес ол. Адамға әрине қауіпті ол. Паразиттер анықталғаннан кейін жедел жиын өткен, жеке жағажай иелеріне сақтық шараларын жүргізу жүктелді. Ал қоғамдық орындарда жергілікті билік тиісті жұмыстарды атқармақ. Мамандар суға түсуге тыйым жоқ дейді. Алайда жеке бас тазалығын ұстануға, жағажайда отырып тамақ ішпеуге кеңес береді. Жағалауды тазалау жұмыстары бойынша жоба мақұлданды. Енді қаладан аққан су көлге сүзгіден өтіп қосылады. Сондай-ақ жер үйлердің барлығын бұзу жоспарда бар. Ермек Елберген, Данияр Жұмағұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақмола облысынан.